Бүгін Астанада күн ашық, елдің өзге өңірлерінде қалай болады? Алдағы күндердің жайын Қазгидромет орталығының инженер-синоптигі Мақпал Ботаевадан білейік. Мақпал, амансыз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң, амансыздар ма? Кеше өзіңіз айттыңыз, күн жаңбырлы болады дедіңіз. Көп өңірде жел күшейіп тұр. Шығыс Қазақстан облысында қар еріп, Үлбі өзені тасыды кеше. Енді ол жақта қауіп сейілді деп жатыр. Жалпы ол жақтағы қар сонда әлі толық еріп бітпеген бе? Иә, осы өткен тәуліктерде Шығыс Қазақстан облысы аумағында тек қана қардың еруімен ғана байланысты емес, аумақтың басым бөлігінде жауын шашын болды. Және де өте қатты жауын шашын байқалды. Ол 15 миллиметрден 36 миллиметрге дейін орманды және таулы аумақтарында. Сондай ақ осы түскен жауын шашынға байланысты бұл жерде жаңа айтылғандай кіші Үлбі өзенінде су деңгейінің көтерілуі. Мақпал, бізді естіп тұрсыз ба? 375 сантиметрге дейін, су деңгейі 380. Жалғастыра беріңіз. Сондай ақ Бұқтырма өзенінде де судың деңгейі көтерілді 600 сантиметрге дейін. Топты деңгей 530 сантиметр, яғни 70 сантиметрге дейін топты деңгейден асқан. Енді алдағы тәулікте, бүгін ол жерде ауа райы тұрақталды, жауын шашын жоқ. Дегенмен де алдағы тәулікте біз бұл облыстарда, Абай және Шығыс Қазақстан облысының солтүстігінде, шығысында жауын шашын күтіп отырмыз. Жаңбыр түрінде найзағай және түнгі уақыттарда тұман. Ал енді 5 мамыр күні осы өңірдің басым бөлігінде жаңбыр болады. Соған байланысты алдағы тәулікте Шығыс Қазақстан облысы аумағында күтілетін және бұған дейін түскен жауын шашынға байланысты беткейлік ағынның қалыптасу мен су деңгейінің ары қарай көтерілуі және шекті деңгейден асуы күтіледі. Және ауа температурасына келетін болсақ, түнгі уақыттарда 3-8 градус жылы, елдің қиыр шығысында 1-6 градус үсік болса, алдағы күндері 7-12, елдің оңтүстігінде 15 градус жылыға дейін, шығысында 3 градус жылыға дейін көтеріледі. Ал күндізгі уақыттарда 15-23, елдің шығысында 5-10 градус жылыдан 18-23, өңірдің оңтүстігінде 26 градус, ал шығысында 13 градус жылға дейін көтеріледі. Мақпал ханым, енді Шығыс Қазақстанда қазір жауын шашын қалыпты нормадан асып барады жатырма, сонда әлде осындай кезде жауын шашын осы мөлшерде түсетін беді? Одан кейін ауа райы онда қашан тұрақталады, күн қашаннан ашылады? Әзірге 3 тәулікке ауа райының ашылуын күтіп отырған жоқпыз. Дегенмен де осы 6-7 мамырдан кейін күн райы жылып, біраз тұрақталуы мүмкін, бірақ ол ұзақ уақытқа емес. Себебі қазіргі таңда территориямыз циклондар мен антициклондардың тез алмасу әсерінен тұрақсыз және құбылмалы ауа райы байқалып отыр. Айтыңызшы, Мақпал ханым. Норма бойынша әлі біздің есептер жүргізген жоқ. Әзірге нормадан асқан жоқ. Жаңбыр дегенмен де алдағы күндерде тағы жаңбыр күтіп отырмыз. Сондықтан да алдағы күндер белгілі болады. Шығысты айттық, батысқа келейік. Жалпы Жайық өзеніндегі мол су Атырау аймағына қарай барып қалған жайлы ақпар бар ғой. Ол жақта күн райы қалай болып жатыр? Жалпы батыста осы нақты Атырау аймағында мамыр айы қалай өтеді? Жауын шашынды ма? Батыста ауа райына келетін болсақ, батыста да өткен тәуліктерде Батыс Қазақстан облысында жаңбыр жауды. Бүгін Атырауда да, Батыс Қазақстанда да күн ашық. Дегенмен де Батыс Қазақстан облысының солтүстігі мен шығысында бүгін күндіз жаңбыр күтіп отырмыз. Бұл жерде алдағы күндерде айтарлықтай жауын шашын күтілмейді. Күн ашық болады. Ауаның температурасы аздап төмендейді, түнде 2 градустан 11 градусқа дейін. Жылы болса, алдағы күндері 0-5 градус жылы Батыс Қазақстан облысының батысы мен солтүстігінде.
3 градус үсік күтіліп отыр. Ал күндізгі уақытта 12-22 градус жылыдан 10-18 градус жылыға дейін аздап төмендейді. Енді жалпы солтүстікте де күн суытты, жалпы еліміз бойынша кейбір аймақтарда қар жауды. Алдағы 1-2 күнде ауа райы қандай болады еліміз бойынша? Еліміз бойынша келетін болсақ, ауа райы еліміздің әр өңірінде қазіргі таңда әрқандай синоптикалық жағдайға байланысты әр өңірінің ауа райы әрқалай болып отыр. Қазіргі таңда құбылмалы, тұрақсыз ауа райы болып отыр көп аймақтарда. Кеше ғана оңтүстігіміз бен шығысымызда қатты жаңбыр жауып, найзағай соғып, жел күшейсе, бүгін күн ашылды жоғары қысым аймағы әсерінен. Дегенмен де алдағы күндері ол аймақтарда да күн қайтадан жаңбыр жауып, найзағай ойнап, күн күркіреп, жел күшейеді. Және де 5 мамыр күні ел осы аталған шығыс өңірлерінен оңтүстік шығыс өңірлерде, яғни Алматы, Жетісу, Жамбыл облыстары, Шығыс Қазақстан облыстарында 5 мамыр күні басым бөлігінде жаңбыр жауып, таулы аудандарда қатты жаңбыр жауы мүмкін. Ал енді басқа аймақтарға келетін болса, еліміздің басқа аймақтарында, солтүстік және орталық аймақтарында алдағы 3 күнде осы жауын шашын қайталанады. 5 мамыр күні бұл жерлерде де қайтадан ауа температурасы түнгі уақыттарда төмендеп, жаңбырдың арты қарға айналуы мүмкін. Ақмола, солтүстік Қазақстан, Павлодар және Қарағанды облыстарында. Ауа температурасына келетін болсақ, бұл өңірлерде ауа түнгі уақыттарда 0,5 градус жылыдан кейбір аймақтарда 3 градус үсік болса, 3-8 градус жылыға дейін ауа температурасы ауытқиды. Ал күндізгі уақыттарда осы аймақтарда ауа температурасы төмендейді 10-17 градустан 5-10 градусқа дейін. Сондай ақ бізде аталмаған тағы солтүстік батыс өңірлер, Ақтөбе және Қостанай облыстарын алатын болсақ, Ақтөбе облысында 4 мамыр күні жауын шашын күтіп отырмыз. Ауа температурасы Ақтөбе облысында келе жатқан суық ауа массаларына байланысты. Тағы бір суға массаларына байланысты ауа температурасы күрт төмендейді. 2-10 градус жылыдан түнгі уақыттарда 1-6 градус өңірдің басым бөлігінде аязға дейін төмендесе, күндізгі уақыттарда 14-22 градус жылыдан 7-12 облыстың оңтүстігінде 15 градус жылыға дейін төмендейді. Қостанай облысында да ауа температурасы төмендейді. Түнде 2-10 градус жылыдан 1-6 градус, яғни басым бөлігінде аязға дейін төмендесе, күндізгі уақыттарда 12-20 градус жылыдан 3-8 градус қана жылыға дейін төмендейді. Бұл осы, яғни 5 мамыр күні Қостанай облысында қар жауады деген болжам бар. Жақсы, ақпаратыңызға рахмет. Мақпал, бізбен тікелей байланыста болған Қазгидромет орталығының инженер-синоптигі Мақпал Ботаева хабарымызды жалғастырсақ.